Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздермен қант диабеті, қант ауруы, яғни сахар ауруымен ауырып жатқан адамдарға сусын дайындаймыз. Сахар бұл қандай ауру, қалай басталады? Бұл адамның қанына қант глюкоза тым көп жиналып қалатын ауру. Ол инсулин деген гормонға байланысты пайда болады. Инсулин ұйқы безде бөлінеді және қантты жасушаларға жеткізіп энергияға айналдыруға көмектеседі. Бұл қант диабетінің белгілері: шамадан тыс шөлдеу, адам үнемі су ішкісі келеді, аузы құрғап тұрады, жиі зәр шығарады, әсіресе түнделетіп, тәбеттің күшеюі, салмақ жоғалту, шаршағыштық, кейбіреулерде салмақ қосу жағдайы болады. Көрудің нашарлауы, тері аурулары, яғни қолыңызды кесіп алсаңыз да жазылмай қалады. Ал бізде сусынымызды дайындайық. Бізге керек болады гвоздика, яғни қалампыр мұншақ, сосын корица керек болады, сосын бізге 1 лимон, сосын 1 литрлік банка. Бірінші ескілерін холодильникте тұра береді ғой, негізі сол холодильниктегілерді шығарып, ескі ашылғандарын істетіп алайық. Үлкен қасықпен толтырып 1 қасық қылып корицаны қосып аламыз. Қараңыздар, толтырып қосамыз. Сосын жаңағы қалампыр мұншағымызды 1 қасық толтырып қосамыз. Қараңыздар, 1 лимонды бөліп негізі майдалау қылып қосып алғанымыз дұрыс. Дәл осылай қосып аламыз. Сосын үстіне қайнап тұрған суымызды қоямыз да жақсылап араластырамыз. Негізі бұл қант диабеті 3 типке жатады. Қандай типте болса да, ауыр түрінде болса да, осы сусынды дайындап ішсеңіздер, вообще сахардың көзі жойылады. Менің папам сахар постоянно осыны дайындап беріп тұрамыз. Көбінесе 25 шығатын болса, бірден 25-30 сондайларға шығып кетеді. Енді қараңыздар, бұны қолданғанда тура осылай бірден ішпейміз. 4 күн сақтаймыз. 4 күн сақтап қоямыз. Сосын уже 5-ші күні алып ішеміз. Мынау қалампыр мұншақтар бетіне шығып тұр ғой, уже 4-ші күні бұл астына түсіп, әдемі түске кіреді. 4 күн демалады, 5-ші күн ішіледі. Бұны 200 миллиграммдан азанда ішеміз аш қарынға. Сосын 4 күн ішіледі, 10 күн демалады. 4 күн ішіледі, 10 күн демалады. Дәл осы 2 ай істесеңіздер, қандай типте болса да сахардың көзі жойылады. Ал ем болсын сіздерге.